Армысыздар, эфирде жаңалықтар күнін айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріміз. Қарағандыда бір аптадан бері шалмай қалған құбырлар Қызылорда, Шымкент және Таразға әлі де жеткізілмейді. Қарағандылық кеденшілер өнімдер қабылданған жаңа ережеге сай жасалмағандығын айтады. Қарағандылық көп балалы ана 8 жыл бұрын пәтерге тұрған кезегі жылжымай келгенін айтып дабыл қағады. Қазір Светлана Азарова 7 баласы мен жақындарының тіпті көршілерінің үйін паналауға мәжбүр. Қаламыздағы балабақшалардан логопед мамандары қысқарып жатыр. Бір емес 4 бірдей мекеме мемлекеттік тілді қызметкерлерін жұмыстан шығарып, тіл кемістігі бар қазақ балалары орысша оқуға мәжбүр дейді ата-аналар. Қарағандыда бір аптадан бері шыға алмай қалған құбырлар Қызылорда, Шымкент және Таразға әлі де жеткізілмейді. Қарағандылық кеденшілер өнімдер қабылданған жаңа ережеге сай жасалмағандығын айтады. Қазір құбыр тиелген 15 жүк көлігі жолдарынан бөгеліп отыр. Еліміздің Қызылорда, Тараз және Шымкент қалаларына құбырларын жеткізе алмаған тағы осында 7 КамАЗ бар. Дүйсенбіден бері жүргізушілер көліктерінде түнеп, тамақтарында осында әзірлеп ішеді екен. Басшыларынан нақты жауап болмаған соң арнайы экономикалық аймақта қанша күн болатындары да әзірге белгісіз. Үш мезгіл тамақты өз ақшаларына алып, екі шығындалған жүргізушілердің бірі Әлихан Жүнісов. КамАЗға тиелген мына құбырларды торуылдап жүргеніне тура бір апта болды. Нәпаққа табамыз деп келген қызылордалық азаматтар кеденнің жаңа заң жобасының кесірінен далада қалып отыр. Бір апта болды тұрғанымызға, білмеймін, не себеп екен, бізге ештеңе айтпайды, біз жай ғана шопырмыз болды. Біз күтіп отырып, не болатын артында, басқа ештеңе білмейміз. Үкіметтің кеден одағына қатысты шығарған ережеден Қарағандының экономикалық аймағынан қазір 15 жүк көлігі емін еркін шыға алмауда. Үш қалаға арналған өнімдер жаңа стандартқа сай келмей, сертификаттан да қағылыпты. Ал құбырларды қаптаумен айналысатын компания өкілдері тауарлардың қашан жеткізілетінін өздері де айта алмай отыр. Бізді кеден одағының жаңа заңы тығырыққа тіреп отыр. Қазір жергілікті билікпен келіссөздер жүргізілуде. Егер оларды тауарымыздың стандарты қанағаттандырса ғана құбырларды үш қалаға жібере бастаймыз. Ал әзірге біз шарасызбыз. Ал кеденшілер өнімдерді үш қалаға жеткізу үшін мемлекеттік салықты толығымен төлеп, немесе құбырларды жаңа ереже бойынша қаптау керек дейді. Ол болмаса, онда біз импорт сұрыппен ішкі тұтынуға арналған тауарларды рәсімдеу арқылы тауарларды рәсімдеуге болады. Рәсім арқылы берсе, процедура арқылы берсе, онда импортерпен шығарамыз. Қызылорда, Шымкент және Таразда жылу маусымына дайындық қызу жүргізілгенмен жұмыстардың уақытылы аяқталуы екіталай. Компания өкілдері қапталған құбырларын тапсырыс берушілеріне қыркүйектің соңына дейін жеткізуі тиіс. Келіссөздердің сәтті болып, күздің жылы болатынына үміттенген зауыт басшылығы шлагбаумның ашылуын тағатсыздана күткен жүргізушілердің шығынында өтейміз дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал аймағымыздың шалғайдағы шенеуніктер үш күн бойы сабақ оқыды. Ауылдағы ағайын әлеуетін арттыру мақсатында әкімдер семинарға қатысып, өңірдегі олқылықтарды қалай жою керектігін талқылады. Сонымен елді мекендердегі әлеуетті жағдайды арттыруға бюджеттен бөлген қаржы қалай үлестіріліп жатыр. Атқамінерлер жұрттың ойымен санасуға бара ма? Семинарға қатысқан тілші анықтап көрді. Мал бағып жері қазған ауылда халықтың көбі өз кәсібін дөңгелетіп отырғаны белгілі, бірақ олардың көбі үкіметтік көмектен бейхабар. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы бизнесін кеңейтуге болатын білмейтіндері бар. Қаптаған жобалар тек қалалық жерлерде іске асып жатыр. Банктердің жеңіл жолмен әрі төмен пайызбен несие алатындары да осы жерде. Сондықтан да ауылдағы әкімдердің өзі осы бағдарламаларды жетік меңгеруі тиіс екен. Сол мақсатта үш күн семинарға қатысқан шенеуніктер пайдасы зор деп отыр. Қазір ауылдағы халықтың өмірін сапалы ететінде мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асырылуы да тікелей жергілікті әкімдерге байланысты. Тек жиын өткізе бермей, билікпен қоса ауылдағы проблемаларды жоюға атсалысуға шақыру керек. Үкіметтің көмегін тиімді пайдаланса, ауылдағы ағайын жұмыспен қамтылады, елді мекен көркейеді. Ет пен сүтті сол ауылда отырып ақ экспорттауға қазір мүмкіндік мол, бірақ халыққа мемлекеттік бағдарламалардың тиімділігін түсіндіретін бірі жоқ. Сол себепті әкімдер өз жұртының әлеуметін көтеруге құлшыныс білдіріп, үкіметтегі барлық жобаның сатыларына қанық болдық дейді. Мысалы, бізде қазір 500 мың теңге дейін микрокредитование жүріп жатыр. Соны алып береміз. Одан кейін үлкен бағдарламалар болатын болса, 5 миллион теңгеге дейін
адамдарға алуға болатынын, қаз біз ауылда жер-жерде тұрып жатқан адамдарға қаз барып түсіндіреміз ең алдымен. Бұл жерде бізге керегі, бұл жерде үйреніп алып, бағдарлама, жаңалар шыққан бағдарламаларды көпшілікке ауылға апарып үйретеміз. Аймаққа бюджеттен қаржы бөлінбейді емес, кірісі де шығысы да болып жатыр. Бірақ ұтымды үлестіруде әкімге байланысты. Халықпен санасып, олардың сұранысын қанағаттандыруы керек. Сол үшін қазір өзін-өзі басқару жүйесі кез келген ауылдық округтерде бар. Олар үкімет бөлген қаржыны санап, ортақ есеп шоттан көріп, қанша қалып отырғанын да біледі екен. Ұлы жеңістің 70 жылдығына байланысты мемориалдық тақта құрылды. 500-700 мың теңгеге және де Жаңақала ауылында 350 мың теңгеге мемориалдық тақталар құрылды. Бұл жаңағыда Отан соғысқа қатысқан ардагерлерге арналған. Және де осы қазіргі жағдайда бізде есепшотта 100 мың теңгеде ақша бар. Қоғам болып барлығын іске тарту елбасының міндеттемесі. Үш күн семинардан соң шенеуніктер облыс әкімімен де кезікті. Аймақ басшысы да елдің жағдайын жасап, мемлекеттік бағдарламаларды жүзеге асыру тек жергілікті басшыға байланысты деді. Егер біз жергілікті билігімізді қолға алып, ауыл жақта тұрып жатқан азаматтардың әрбіреуіне жетпесек, онда біздің жұмысымыз бір орында тұрады. Ешқандай сертіміз болмайды. Оны өздеріңіз білесіз, мына елбасы айтып отыр. Тек кіні бізді қоғам болып отқасын, бәрі азаматтарды іске қосып, тартып, тек кіні соның арқасында арғары ілгері басамыз деп. Аймағымызда алғаш ұйымдастырылған біліктілікті арттыру жұмысының шенеуніктерге берері мол болды. Диктант жазып, саба оқыған әкім қаралар семинардан түйгенін ауылдағы айғайынға жеткіземіз деп тарасты. Гүлназия Мейірханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық көп балалы ана 8 жыл бұрын пәтерге тұрған кезегі жылжымай келгендігін айтып дауыл қағуда. Қазір Светлана Азарова 7 баласымен жақындарының тіпті көршілерінің үйін паналауға мәжбүр. Онсыз да жолдасынан айырылған әйелдің қазір 8-ші балаға аяғы ауыр екен. Остан 7 жыл бұрын қалалық әкімдіктен бос пәтерге кіруге рұқсат алған Светлана Азарова қаңыраған үйдің жыртығын жамап, құлағанын сыладым дейді. Бірақ жылдың басында баспананың иесі келіп, үйді босатуды сұрады. Есесіне басқа пәтерге кіргізген қожайындар қасына ішімдікке тәуелді адамды қоныстандырады. Күйеуі өзенге батып кеткен әйел кейін тіпті балаларымен бірге далада қалыпты. Пәтер қожайынның қорғаушысы хабарласып, үйден шығыңдар деді. Босатпасаңдар, сот орындаушылары келіп көмектеседі деді. Кешкісін киімдерімді жинап, қызымның үйіне кеттім. Амалы қалмаған Светлана бұрын тұрған үйдің көршілерінде уақытша өмір сүреді екен. Оның өзінде масыл болғысы келмеген көп балалы ана 7 баласымен бірге күннің жартысын далада өткізуге тырысады. Үйімізге кіргіздік, енді қайтеміз, балаларына сабаққа бару керек. Мына мәселені біреу шешсе екен дейміз. Ал шенеуніктер бұрынғы сөздерінен таяр емес, баспананың алғашқы зейнеткермен мүгедектерге берілетін айтқан мамандар Светлананың өз кезегін күтуден өзге шарасы жоқ дейді. Кезектен тұс пәтер беруге біз құқылы емеспіз, біз заңнан аттай алмаймыз. Сондықтан азаматшаға өз кезегін күту керек, немесе тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы баспаналуға болады. Бірақ мәселені қадағалауға алған шенеуніктер 7 баланың анасына үйдің мәселесімен көмектесеміз деп қалды. Бірақ уәденің орындалатына уақытқа байланысты дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұрақты коммуналдық комиссиясының төрағасы мәслихат сессиясының кезекті отырысында есеп берді. Бір жыл бойы қаламызда салынып жатқан құрылыстар мен тұрғын үйлердің жағдайына тоқталды. Шенеуніктің есебінде коммуналдық қызметтер мен көліктер жайы да айтылды. Алқалы жиынға қатысып қайтқан біздің түсіру тобымыз да мәселенің мән жайын анықтады. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы күрделі экономикалық жүйе болып табылады. Ол біздің қаламыздың өмір сүру қызметін қамтамасыз етеді. Аталмыш саланы одан әрі қарай жаңғыртып, жаңарту үшін жыл сайын бюджеттің бүйірі тесіледі. Сондықтан да қалалық мәслихат депутаттары бұл сала бойынша ерінбей еңбек атқаратын комиссия жұмысына ерекше назар аударады. Жалпы саны 8 адам болатын тексеріс қызметкерлері өз жұмыстарын депутаттық рейдтермен де байланыстырады. Сондықтан да комиссия құрамында қалалық коммуналдық кәсіпорындардың жетекшілері де бар. Бұл өз кезегінде олардың жұмысын біраз жеңілдетеді, әрі кәсіби маман ретінде жауап бере алады.
Одним из основных вопросов рассматриваем постоянно. Тұрақты комиссия қарастыратын негізгі басты мәселелердің бірі алдағы жылу маусымына дайындық және оның жүргізілуі. Жыл сайын депутаттар халыққа қызмет көрсететін кәсіпорындарды аралап шығып қана қоймай, олардың жылу маусымының дайындау жоспарына кірген нысандарды да құрғалдырмай. Ағымдағы жылы тексеріс келіккен ғимараттардың арасында Қараған жарық және Қарағанды су секілді ірі кәсіпорындар да бар. Сондай-ақ су құбырлары айырбасталған жер телімдер мен оларды қайта қалпына келтіру жұмыстары да назардан тыс қалмайды. Шахардағы құрылыс мәселелері мен коммуналдық қызметтер, көлік, қоршаған ортаны және табиғатты пайдалану, тіпті сауда мәселелері де комиссия жұмысын айналып өткен емес. Оның қатысушылары жеңілдіктерді қарастыру бойынша біршама ұсыныстар енгізеді. Атап айтқанда, заң аясында жер қатынастарын реттеу, сондай қаладағы құрылыс жайттары мен оларды іске асыру шараларына толықтай қатысу, қала ішін абаттандыру, ағаштарды отырғызу және тазалық жұмыстары да комиссия жұмысын толықтыра түседі. С выездом на объекты были рассмотрены такие вопросы. Нысандарды аралау кезінде мынадай басты мәселелер болды. Атап айтқанда көлік жолдарын жөндеу және қайта қалпына келтіру, аулаларды абаттандыру, ағаштар отырғызу, жарықтандыру, қаланың тазалық жұмыстары. Осы жұмыстар бойынша жауапты атқарушы органдарға сәйкесінше ұсыныстар жасалынды. Сондай-ақ мемлекеттік бағдарлама бойынша жүзеге асыру қажеттілігіне орай аулалық жер телімдеріне абаттандырулар жасау. Айта кету керек, кіші елді мекендерді жолмен қамтамасыз етуде көп қабатты тұрғын үйлерге басқару формаларын енгізу жұмыстары да үнемі біздің бақылауда. Жолаушыларды тасымалдау және көлік мәселесі бүгінгі күні көтерілген басты тақырыптардың бірі болды. Халық қалаулылары жекелеген қала ішілік маршруттық көліктердің мониторингін үнемі жүргізіп отырады. Әсіресе кешкі қарбалас кезіндегі көлік бағыттары күндізгіге қарағанда басқаша болады. Безусловно, положительный сдвиг в реализации программы. Сөзсіз жолаушылар тасымалдау бағдарламасы жақсы деңгейде жүзеге асырылып жатыр. Алайда қарағандылықтардан келіп түсіп жатқан шағымдарға көз жүгіртетін болсақ, онда көп ретте автобус жүргізушілері жол ережелерін толықтай сақтай бермейді. Жылдамдықты арттырады немесе қарсы бағытқа шығып кетеді. Ал автопарк басшылары болса, жүгенсіз кеткен жүргізушілерге толықтай шара қолданбайды. Жай ғана ескертулер береді. Сондықтан алдағы уақытта тұрақты комиссия жұмысы аталмыш бағыт бойынша өз жұмысын әрі қарай жалғастыратын болады. Әдетте мәслихатқа қарағандылықтардан коммуналдық мәселелер бойынша өтініштер көп түседі. Айта кету керек, халық қалаулылары араласқаннан кейін Асевая көшесінің бойындағы жарық беруші бағандарға қайтадан жан бітті. Ломоносов көшесі бойындағы жарық бағандарының тіреуіш мәселелері де шешілді. Сондай-ақ атқамінерлерден құралған тексеру тобы қол қусырып қарап отырмай, түрлі бағдарламаларға қатысып, күн тәртібінен түспей келе жатқан өткір мәселелерді де талқылап, қалалық бюджетті де бекітеді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Халық қалаулылары саудаға қойылатын жер телімдерінің жаңа тізімін мақұлдады. Тізімнің көш басында болашақ сауда нүктелері, қоғамдық тамақтану орындары, спорттық және ойын-сауық орталықтарының орындары бар. Сондай-ақ көлік тұрақ жайлары орналасатын жерлер де сатылымға түспек. Бұл жолы бәсекелік саудаға 9 жер телімі түспек. Қалалық мәслихаттың кезекті отырысында шаһар әкімінің орынбасары Тайхан Қалмаханов депутаттарға мәселенің мән-жайын толықтай түсіндірді. 11-ші орам құрылысы аяқталғаннан кейін пайдалануға берілетін ойын-сауық кешені, 12-ші шағын ауданда құрылысы аяқталғаннан кейін пайдалануға берілетін спорттық сауықтыру кешені, оңтүстік шығыстағы Карбышев көшесінің бойында жаңадан бой көтеріп жатқан бистро ресторан кафесі, 16-ші ықшам ауданда құрылысы аяқталғаннан кейін пайдалануға берілетін 5 қабатты 1-ші тұрғын үй, 12-ші ықшам аудандағы 51-ші үйдің маңында құрылысы аяқталғаннан кейін пайдалануға берілетін сауда орталығы, Охотский көшесінің бойындағы көлік тұрақ жайына арналған екі жер телімі. Құрметті депутат мырзалар, мен сіздерден тізім бойынша айтқан жерлерді бекітулеріңізді сұраймын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюл сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берік. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду,
не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Қаламыздағы балабақшалардан логопед мамандары қысқарып жатыр. Бір емес төрт бірдей мекеме мемлекеттік тілді қызметкерлерін жұмыстан шығарып, тіл кемістігі бар қазақ балалары орыс оқуға мәжбүр дейді ата-аналар. Ал білім бөліміндегілер логопедтің сұранысы азайды, топтағы бала саны көбейді деп отыр. Ырысалды Төлебекова баласын балабақшаға кезекке қойғанда әдейлеп қазақ тобына, қазақ логопедіне тіркегенін айтады. Тілі кеш шығып, мүкістенетін сәбиі сол мамандардың көмегімен жетіліп отырыпты. Бірақ аяла мекемесі төрт маманның тек қазақ тілдісін қысқартқанына түсінбейді. Оған қарсымын дейді. Балам қазір сөйлейді, қазір балам өлең айтады қазақ тілінде. Ал қалай енді оны қалай үйретем? Бізге қазақ тілінде логопед керек. Ол қалай болады? Қалай отдел образования соны сокращать етеді? Мен соған түсінбей, мен соларға сұрақ бергім келеді. Аяла балабақшасынан қысқарған маманның бірі Әлия Мухина. Ол басшылыққа кейін қайда барамын деген сауалыма да жауап бермеді деп қапалы. Өйткені еңбекпен қамту орталығына барса, өз мамандығына сұраныс жоқтығын айтқан. Ал несиесімен балалары бар ана осыдан соң кімге үміт артатынын түсінбей отыр. Екеуі де үлкен, оқу оқиды, оқуға ақша төлеймін. Екеуі де университетте оқиды. 300-400 мыңнан жылына ақша төлейді. Өз кредитім бар 50 мыңнан. Сондықтан қазіргі таңда білмеймін, жұмыс жоқ. Қайдан іздейтін? Ал қалалық білім бөлімі барлық логопедті қысқартқанымыз жоқ деп ақталуда. Десе де 10 маманды жұмыстан шығарғанын мойындайды. Өйткені балабақшаларда арнайы маманның көмегіне жүгінер бала саны азайыптымыз. Оның үстіне әр топты бұрынғыдай 15 баладан емес, одан жоғарылатамыз, 2 топты қосамыз дейді. Бірақ неге тек қысқарып жатқан мемлекеттік тілді мамандар екеніне жақ ашпады. Қаламызда балабақшаға кезекке 22 мыңнан астам бала тұр. Сондықтан біз аз қамтылған топтарды толтыруымыз керек. Екі логопед топты қоссақ, орнына кезектегі балаларды орналастырамыз. Логопед маманның қысқарғаны сондықтан. Білім бөлімінің жауабына қанағаттанбаған ата-аналарға мұғалімдер арнайы курсты мекемелерге баруын сұрайды. Ал жұмыссыз қалған қызметкерлер басқа балабақшаға орналасуы әбден болады дейді. Өйткені олар логопед маманын барлық мектепке дейінгі мекемеге енгізуді жоспарлап отыр. Бірақ оның қашан іске асары тағы белгісіз. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еңбек мигранттарын елге ағылуы салдарынан облысымызда туберкулез дерті өршіп тұр. Тіпті өлім деңгейі республикалық көрсеткіштен асып түскен. Әсіресе балалар арасында құрт ауруы кеңінен таралуда. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, соңғы 8 айдың есептік қорытындысы бойынша Ақтоғай ауданы көш бастап тұр. Бүгін Үміт қоғамдық бірлестігінің аталмыш мәселені талқылау бойынша ұйымдастырған дөңгелек үстеліне біздің түсіру тобымыз да қатысып қайтты. Көрші елдерден келген жұмыс күші арасындағы құрт ауруын емдеу мен трансшекаралық бақылауға арналған Хоуп жобасы қазір еліміз бойынша 7 облыста жүзеге асырылып жатыр. Қарағанды қаласындағы Үміт қоғамдық қоры аталмыш жоба шеңберінде жұмыс жасап, туберкулезге шалдыққан мигранттарға тегін медициналық көмек көрсетеді. Мамандардың айтуынша, олар әлеуметтік қорғалмаған топ құрамына кіретіндіктен ауруды жұқтырулары мен тарату ықтималдылығы жоғары. Қырғызстаннан келген мигранттарымыз бар, Өзбекстаннан келген мигранттарымыз бар. Және де Тәжікстаннан келген мигранттар қазір олардың арасында туберкулез жағдайы, яғни таралуы жоғарылап отыр деп айтсақ болады. Мигранттарға біз түсіндіреміз тағы да, бізде барлығы тегін деп, яғни біздегі біз оларды өзіміз алып барамыз жаңағы емханаларға, яғни олар қаланың ішін жаңағы мекен жайларды біле қоймайды ғой. Сондықтан бұл жерде өзіміз алып барамыз, яғни аутрич жұмыскерлер солармен ашық түрде сөйлесуге тырысамыз. Келімсектермен жұмыс жасайтын аутрич тобында 6 адам бар. Олар еңбек мигранттарымен құрылыс, орталық, базар секілді көпшілік шоғырланған жерлерде жұмыс істейді. Ағымдағы жылы тексерілген шетелдік азаматтардың 19-ында жұқпалы аурудың бар екені анықталған. Ал тексеруге келмей қашып жүргендері қаншама. Мұның басты себебін мамандар шекарадан өткен мигранттардың заңды білмеуімен және бейтаныс ортаға сенімсіздікпен қарауымен, әрі жергілікті жердің тілін білмейтіндікпен байланыстырады. Тәжікстаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан келгендер біздің тілге кішкене төмендеу болады, тілді біле қоймайды. Сондықтан оларға солардың тілінде сөйлесуге тырысамыз. Яғни бізде 6 жұмыскер бар, осы мигранттармен жұмыс жасайтын. Яғни олар арнайы жаңағы
стройкаларга шығады, солармен жұмыс жасауға жасап жатырмыз қазір. Туберкулездің осылайша белең алуы халық арасында аурудың тарауына себепкер болуда. Осы жағдайдың алдын алу үшін Қарағанды қаласындағы нөмір бірінші емхана басшылығы жобаны ұйымдастырушылармен арада келісім шарт жасасқан. Аурудың белгілері байқалған шетелдік азаматтарға жоба аясында барлық қажетті медициналық қызметтер тегін көрсетіледі. Олармен нақты бір ұйымдар немесе мемлекеттік емес органдар жұмыс жасайды. Егер де мигранттардың арасында туберкулез дертінің бар екені анықталса, олар бізге әкеледі. Біз оларды тіркеуге тұрғызамыз, және сараптама жасаймыз, барлық қажетті шараларды көрсетеміз. Дөңгелек үстел кезінде осы зерттеулерге қорытынды жасалып, туберкулезге қарсы қызметтің мемлекеттік орындармен қарым-қатынасы байланысы талқыланды. Миграция мәселесі сөз болып, халықаралық және үкіметтік емес ұйымдар туберкулезді ерте анықтау мен диагностика, алдын алу мен емдеу шаралары туралы өзара пікір алмасты. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұлыбритания университетінің профессоры қарағандылық студенттерге алғашқы бизнес жолдарын бастауды үйретті. Аймағымызға Англиядағы Шеффилд колледжінің кәсіпкерлік саласы бойынша ұстазы Эндрю Сейл арнайы шақыртумен келген. Шетелдік педагог ағылшын кәсіпкерлерінің құпиясын студенттермен бөлісті. Эндрю Сейл, профессор, Англиядағы болашақ кәсіпкерлерді дайындайтын Шеффилд колледжінің жетекшісі. Шетелдік қонақ бұл салада бірнеше жылдан бері қызмет атқарып келеді. Өзі 20 жыл бизнеспен айналысқан. Қазақстанға келгендегі байқағаны, жастар бір-бірімен тату, әрі білімге қызығушылығы жоғары дейді. Мен Қарағандыда жастармен өз тәжірибеммен бөлістім. Оларға стартап жобаларды үйретуге тырыстым. Сіздердің студенттеріңіз жайдарлы қонақжай екен. Бұл менің Қазақстанға бірінші рет келуім. Соңғысы да болмас деп ойлаймын. Ағылшындық педагог Қарағанды көпсалалы гуманитарлық техникалық колледжінде аймағымыздағы студенттермен кездесті. Олар бұл шараға өз жобаларын алып келген. Осы колледждің 3-ші курс студенті Баянғали Абдығалым болашақ программашы. Басқалар сияқты Баянғали да келешекте өз кәсібін ашуды қалайды. Ойымда бар, онда өз бизнесімді ашу деген, яғни қазіргі заманда жан-жақты даму керек, бір жұмыспен шектеліп қалу мүмкін емес ол. Кездесу диалог түрінде өтті. Студенттер сұрақ қойса, профессор оларға жауап беріп отырды. Ұйымдастырушылар алдағы уақытта тағылымды шеберлік сыныптарын жиірек өткізуді жоспарлауда. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды қаласының аялдамасында қарақшылық жасағаны үшін жас азаматтар ұсталды. 42-тің 16-сы күні полиция бөлімінің 102 нөміріне жас жігіт хабарласып, пистолетке ұқсайтын құралмен екі азамат оны қорқытып, ұялы байланыс телефон тартып алғандығын айтады. Көшедегі бейнекамераның көмегімен күдіктілердің бағытын анықтаған жол полиция патрулі олардың ізіне түседі. 15 минуттың ішінде күдіктілер құрықталып, олардан пневматикалық пистолет пен ұялы байланыс телефон тәркіленді. Жедел басқару орталық және жол полиция полкының патрулі бірлесіп, бейнекамерадағы сақталған кадр арқылы қарақшылардың қылмысы жария болды. Айыпкерлердің ісі жөнінде тергеу жүргізіліп, сотқа жіберілмек, ал қылмыскерлер тергеу нәтижесін сотқа дейінгі уақытша қамау изоляторында күтпек. Статистика бойынша қаламызда тәулігіне 600-ге жуық адам жедел жәрдем көмегіне мұқтаж болады екен. Ал бір ауысымда 150 маман кезекшілік етеді. Шақырту кезінде қандай да бір қиындық болады. Науқасқа қанша уақытта жетуі тиіс? Көліктердің сапасы қандай? Осы және өзге де сауалдарға ертең сағат 18:40-та біздің арнамыздан әріптесім Гүлназия Мейірханқызының арнайы репортажынан көре аласыздар. Құрметті көрермендер, жұма аптаның соңына келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.